Жайхунды еслетер шегде шапаным, Геушке жеткізбей заман тезлігі, Аралдың бойында ана ватаным, Қар үй қарасы екі көзімнің, Тарих бұл келешек, өзім өзлігім. Ассалаум алейкум азиз, АТВ телеканалымыздың тұрақылы ықласпентлері, сізлерменен өзлігімізді аңлатушы, Өзлігім атлы көрсетуінің нөбеттегі санында, Және дидар көрсіп тұрғанымыздан шексіз қуаншылымыз. Бізге белгілі әзелден қарақалпақ халқы мәдениетке, қадіриятларға сондай-ақ үрп әдетлерге бай халық болып есапанады. Біздің мақсатымыз болса, осы біздің қадіриятларымызды келешек әулетқа бүтінлігінше жеткеріп беру. Демек, бүгінгі өзлігім көрсетуінің нәубеттегі санда әне сондай үрп әдетлер менен сіздер менен біркелікте танысатын боламыз. Демек, қазіргі уақытта сіздерменен бізге белгілі Қарақалпақ халқында ұл перзент дүниеге келсе, оның белгілі бір жасқа жеткеннен кейін сүннетке отырғызылады. Демек, келің сіздермен солар хақында қалай өтеді, оның келіп шығу тарихы қандай, бәршесін біргелікте біліп аламыз. Демек, сүннет той біздің Қарақалпақ халқында қалай өткеріледі, мархамат, кеңнен танысамыз. Біз білеміз, баланы сүннетлеудің баланы жатқызу, сүннетке отырғызу, баланы мұсылман қылу сияқты әр қилы атамалары қолданылып келінеді. Сүннет ислам дінінде ер баланың жыныс мүшесіндегі тер бөлшегін кесу арқылы жасалатұғын парыз есапланады. Сүннет дәсілеп араб халықтарының дәстүрі болған. Бұл мәселе Құранда баяланбағанымен ескі араб поэзиясы һәм хадистерінде кеңінен айтылған. Мухаммед пайғамбарымыздың сүннеті болғанлығы себепті мұсылман халықтарында сүннетлеу айрықша қыметке ие есапланады. Меккеде ер балалар 3-7 жасында сүннетке отырғызылады. Қарақалпақта сүннетке отырғызатын балаға оның құрметіне арнап той беріледі. Оған ең сұлу киімдер кигізіп, атпенен ямаса автокөлікте сейілдетіріледі. Бізде баланы 5 жасында сүннетлейді. Сүннетке отырғызып атырған баланы қатты құрметлейді. Бұрынлары Қарақалпақ халқында сүннетлеуді қожа моллалар атқарып келген болса, қазіргі уақытта медицина қызметкерлері әмелге асырады. Бала сүннетке отырғызылғаннан соң қоңсы құбаға қонағасы беріліп, Құран оқылады. Сүннетке отырғызу ислам дінінен кіріп, кейін ала қарақалпақлардың мүлли үрп әдетіне айланған. Сондай-ақ, сүннетлеу тек мұсылмалық жол емес, оның ер адамның денсаулығына ертеңгі күні ұрпағының өсіп өнуінде әһметлі орны күреулі екендігі медицинада дәлелденген. Сүннетке отырғызу адамның тән тазалығы менен жан тазалығы әулетлары үшін пайдалы өмір салты, саламат тұрмыс тәрізінің бір қыры екендігі айдан анық. Бұрынғы уақытлары сүннетленген балаға арнап, кең һәм ұзын сүннет көйлек, сүннет көрпе тігетұғын болған. Әзірде сондай, оны бала жара толығыменен жазылғанша киеді. Медицинада айтуынша, сүннетленген балаға синтетикалық киім кигізілмегені мақұл. Бар жақсысын баласына ұрпағына арнаған қарекең, шілдехана, бесік той, қырқынан шығару һәм тұсау кесерден кейін сүннет той береді. Сүннет той беру баланың қатарға қосылғанлығынан бастап, азамат атанғанлығының дәстүрлі белгісі есапланады. Бұндайда қазіргі уақытта халқымыз ат шаптырып, палуан күрестіріп үлкен той етіп бермекте. Ашамайлы атқа міндің, мұсылманлық таққа міндің, сүннетке отырғаның, иманлы болғаның деп баланың кеулін көтеріп, дәрежесін көтеріп бағады. Сүннетленіп жатырған балаға қоңсы қоба ағайын туысқалар келіп баланың хал жағдайынан хабар алады, құтылықлайды, балаға арнап әкелген сауғаларын береді. Сауға ретінде балаға ұнайтығын ойыншықлар, мазалы затлар пұл әкеледі. Әкелген сауғаларды бала қапталларына алып жатады, пұлларды көпшігінің астына ямаса қапталына жинайды. Келген қонақлар «Сен енді нағыз жігіт болдың» деген сияқты жігерлендіруші сөздерін айтып, балаға ауырсынуды сездірмеуге тырысады. Қарақалпақта баланы сүннетлеу мәселесі сол баланың үйі емес, алдайы жұрты тарапынан ісленетұғын, шүлкемдестірілетұғын болған һәм қазірде тап солай. Ал Шамрас аға, ал талаптар бойын болсын. Ал әумин, әумин айтқан кесін бала. Мына ақылдарың қолын қадалып атқан екен. Құтты болсын, үлкен азамат болсын, тойларың тойлар қыласа берсін. Әумин, әумин айтқан кесін бала. Ау, сіздерден жеткерсін.
bergeni Atağa kul berip izge yergeni Yer balanın beş yaşına kelgeni Atağa kul berip izge yergeni İnsan bulup tınımızge kirgeni Meneli seneli yoşlu sünnet toy İnsan bulup tınımızge kirgeni Meneli seneli yoşlu sünnet toy Toyvası sünnet toy Yaşasından belgili Ardaklı, saulatlı, hoşlu sünnet toy Bolar bala beş yaşından belgili Ardaklı, saulatlı, hoşlu sünnet toy Toybası sünnet toy Yetip şanarak bağır Ata yeni asrap dünya mal tabak Yer bala yer yetip şanarak bağır Ata yeni asrap dünya mal tabak Yelgi hizmet yetip dua nur javar Tatarık neşeli baslı sünnet toy Yelgi hizmet yetip dua nur javar Tatarık neşeli baslı sünnet toy Toybası sünnet toy Kartayganda atayını kullası Sol sebep mübarek ullu sünnet toy Kartayganda atayını kullası Sol sebep mübarek ullu sünnet toy Toyvası sünnet toy Sünnet toy Демек, азизлер, өзеріңіз бенен бірге әкке сүннет тойдың қалай өтуі, оның тарихы келіп шығу хаққында кеңінен танысып алдық. Әлбетте, бақалы мағлұматларды естіп, сіздер де өзіңіздің перзентлеріңізге келешек әулетқа, сіздер де ауыздан ауызға жеткереді деген ойдамыз, әзір болса. Біз адамлар арасында белгілі бір жағдайларда ырым қылуларды көплеп ұшыратамыз. Демек, сіз ырымға сенесіз бе? Бұл қай дәрежеде рас, яки жалған? Келің өзеріңіз бенен кеңінен танысамыз. Халқымызда қарекен ырым етеді, ырымы қырын етеді деген гәп бар. Бүгін әне сондай ырым-сырымлардың бірнешеу хақында біліп аласыз. Адамларға да хайрансыз, өз өмірін өзі құрамаластырып жүреді. Есіңізде болсын, әзізлер. Бірінші, жолыңыздан қарап шық өтсе, ол тек өз жұмыслары мен бір жаққа баратырған болады. Екінші, сізге тікке қойылған болса, тек те орын үнемлеу мақсатында тікке қойылған. Үшінші, Түнде ысқыруға болмайды деген сөздер бар. Түнде үшбелек шертіп отырған баланың соншама ілхамы келіп кеткен. Төртінші, ыдыс қолыңыздан түсіп кетсе, сіз ебедейсіз адам болғаныңыз. Бұл ешқандай жамалықтың белгісі емес. Бесінші, қарлығаш үйіңізге ұя салған ін құрған болса, онда оған сол жер мақұл келген. Алтыншы, Саат тоқтап қалды ма? Батарикасын алмастырын, ұстаға апарын емаса, таслап жіберін. Демек, бұл да ешқандай жамалықтың белгісі емес. Жетінші, жақсы көрген инсаныңыз сізге саат сауға етті ме? Демек, оның басқа нәрсеге ойы жетпеген емаса, айтылған жерге уақытында келуіңізді қалиды. Бұл айралықтың белгісі емес. Сегізінші,
Ayna сынып қалды ма? Сіз және ебе дейсіз адам болғаныңыз. Бұл да жамалық белгісі емес. 9-шы. Ішіп отырған шайдың бетіне шәмбе қалқып шықты ма? Қандай қонақ, қандай мейман деген сұраулар пайда болады. Бұл тек қана құрғатылған шай жапырақтарының арасында микротесіктерде ауа сақтанып қалған болғаны. 10-шы. Түнде ұйықтап отырған уақытыңызда сізді кімдір буып атыр ма? Сіз ояна алмай қиналасыз ба? Ешқандай шайтан сізді жазалап атырған жоқ. Тек те қатты стресс, шаршау һәм миыңыздың зорығуы нәтижесінде сізде ұйқы паралиші жүз беріп атыр. 11-ші. 13 санын көпшілік әуметсіз сан деп есаплайды. Асла олай емес. Әлбетте, 13 саны кімгедір бақытсыздық алып келсе, кімдергедір үлкен бақыт алып келген. Этималық теориясына көре, 100 мәрте теңге тасласаңыз, 50 мәрте алды менен, 50 мәрте арқасы менен түсуі мүмкін. Есіңізде болсын әзізлер, өмірді сүйің, оқың, ізленің, майда шүйде ырым-сырымларға берілмен, еркін пікір жүргізуге ұмтылың. Демек, азизлер, өзлеріңіз бенен біргелікте өзлігім көрсетуінің нәубеттегі санында да бақалы мағлуматлар менен бөліскенімізден шексіз қуаншылымыз. Демек, бүгін өзлеріңіз бенен Қарақалпақ халқында мүлі үрп әдетлеріміздің бірі сүннет той қалай өтеді сондаяқ ырымлар хақында да біраз бақалы мағлуматларды біліп алдық. Достар, бізден ескен, білген, көрген мағлуматларыңыз әлбетте өзіңіздің перзентлеріңізге де және де келешек әулетқа да жеткересіз деген ойдамыз. Әлбетте, соңнан ауыздан ауызға өтіп, келешек әулетқа біздің мүлі қадыретларымыз әлбетте бүтінлігінше жетеді деген ойымыз, мақсетіміз алдында десе қателеспеген боламыз. Осы орында болса, өзілігім көрсету ұсының менен өз жумағына жетті, көрсетуімізді түсіруге жақыннан жәрдем берген Мир сувенирі мүлі кейімнер дүканына сондаяқ баслаушы шаш түрмегін жаратқан Каприз гөзалық салонына өзіміздің шексіз мінетаршылығымызды білдіреміз. Жұмысларыңызда әмеше рауаж табыслар тілейміз. Демек, достар, сіздермен қоштаспаймыз. Өзілігім көрсетуінің нәубеттегі санда әжайып, мағлұматлар әжайып, үрп әдет дәстүрлеріміз хақындағы бақалы мағлұматлармен сау-саламатлықта көріскенше, қош аман болың.